Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, армысыздар ағайын. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының өнер қайраткері Сәкен Жақсылығұлы. Сәкен, арнамызға қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Ал енді кезінде сахнаның сәні болған Сәкен Қалымов кейін көпшілікке көрініңкіремей кетті. Дегенмен енді көпшілік көрерменнің көңілінде ұмыт бола қойған жоқсыз. Қазір қайда жүрсіз? Соңғы кезде сирек көрініп жүргенім рас. Ол енді қолым тимегендіктен, болмаса бір қаламағандықтан, болмаса бір жағдайымның жоқтығынан емес, тәуір ән болмағаннан кейін. Мен өзі бір ән айтсам да сол өлмейтін ән болса, халықтың жүрегіне жететін ән болса, мәнді мағыналы болса деп талғаммен қарайтын болғаннан кейін, жеңіл ән жақсы ән болмағаннан кейін күтіп жүрудің үстіндемін. Алысқа шығайда кеткен жоқпын, осы өнер. Енді кім болса да бала кезінде арманшылы келеді. Бала Сәкеннің арманына қанат байлаған не? Отбасындағы тәрбие ме, туған жердің табиғаты ма? Жалпы бала кезіңізде кім болам деп армандадыңыз? Мен айтам ылғи, мынау Алматы деген арман қала. Неге деген кезде? Бұл жерге сол союздың кезінде, одақтың кезінде үлкен алдына арман қойған, мақсат қойған адам Алматыға жетуге тырысады. Бұл армандардың орындалатын қаласы болады. Сондан арман қала. Мен де осы арман қуып Алматыға келдім. 89-шы жылы жеттім аяғым. Ал енді бала күнімді есіме салып отырсың ғой, енді ол ең тәтті шақ. Ол кезде мені кішкентай күнімнен кімнің баласысың дегенде атамның баласымын деп өстім. Ал кім боласың дегенде әнші боламын деп. Кішкентайымнан. Енді Алла өзіме салған шығар. Ал енді біздің енді жаңағы табиғат демекші Шымкенттің шырайлы өлкесін өзіңіз білесіз. Біз жақта енді жаңағы Швейцария деп атады, теңеп атады сұлулығын. Шында біз Түлкібас өңірінде өстім мен. Абай деген ауылда ол жердің сұлулығын енді тілмен айтып жеткізу ол енді таңдап отыру керек шығар. Сіз мынау сахнада өзін салмақты ұстайтын санаулы әншілердің бірісіз. Сіз туралы енді өте талғампаз әнші, қырпияз әнші деген пікірлер көп айтылады. Жалпы ән таңдауда сіз қандай жаңағыдай, нені басшылыққа алатын едіңіз, неге арқа сүйедіңіз? Ән таңдаған кезде әрине сөзге қарайсыз. Айтып отырмын ғой, сөзде мән мағына болу керек. Ол бір айтатын ой болу керек. Бұл ән деген ол бір тек қана бір 3 минуттық болғанмен бір кішкентай ғана бір мини спектакль бұл. Сол әр әннің астында бір ой жатыр, түйсік жатыр, жеткіземін деген ақынның ойы жатыр. Саз керек екеуінің. Сіз соны жеткізе білуіңіз керек. Жеткізу үшін сол әнге сен бірінші өзің сенуің керек. Әнші орындаушы ретінде. Сіз сенсеңіз, сіздің аузынан шыққан сөзге халық сенеді. Сол айтпақшы, бұл ән деген тек қана әйтеуір мен әуеніне көп мән бөлемін. Әуені әлі қазақы болған жақсы. Жаңағы әр елге еліктеген ән емес, қазақылығы басым болса, әуезді болса, құлаққа жағымды болса, жүрекке қонымды болса. Жаңа сіздің сөзіңізді күшейтіп кетейін, мені елдер талғампаз дейді, кірпияз дейді. Мен оны бір менсінбеушіліктен емес, халыққа деген құрметтен туады бұның бәрі. Өзіңнің өнеріңе деген құрметтен туады. Сахнаға деген құрметтен туады. Нәтижесі осы. Халқымызда қара шаңырақ деген қасиетті ұғым бар. Өзіңіз бір сұхбатыңызда ауылда тегін үй жоқ, ауылда әрбір үй қара шаңырақ. Әрбір қара шаңырақ. Енді мынау осы қара шаңырақтың қазақ қоғамындағы мынау ұлттық құндылықтарымызды сақтаудағы рөлі орны қандай? Мен айтып едім, иә, ауылда тегін үй жоқ, бәрібір қара шаңырақ. Бәріміз түбі ауылданбыз. Алматылықпыз, шымкенттікпіз, сөйлейміз, негіз бәріміз ауылданбыз, қазақтың бәрі. Қара шаңырақтың әрине берері көп. Егер ол жерде отырған аузы дуалы қария болса, халықтың салт санасынан, дәстүрінен, өнерінен хабар бар адам отырса әрине ол құп үстіне құп болар еді. Бірақ әттең ондай аз. Біздің бала күнімізде ауылдағы қариялар болатын. Анау Құранды оқып отқан кезде, мынау хадисті тыңдап отқан кезде мұсылман адам пайдалы болу керек дейді. Ең сіздің кішкентай істеген сауабыңыз жолда жатқан біреуге кедергі болмасын деп тастаңыз болмағанда дейді. А біздің ауылдағы қариялар болсын көп жасайтын. Екі қолын артына салып, қолында таяқ ұстап жүріп, тастарды, қыштарды жолдан тазалап жүретін. Сөйтсем, сол кісілердің бойында сол иман екен. Осыны біліп өскен екен. Істері сауап екен. Сондай қариялардың жоқтығына қарным ашып қайтты.
Бір барғанда маған бір үлкен кісі, мешітке барып қалдым, бәрі қуанып, амандасып айналайын деп. Содан кейін, неге ассыздар дедім. Ана бір үйде бір апайымыз айтты. Өткенде мына Өсербай деген кісі келе жатып, жолдан қайтып кеттім, дейді. Жұмаға келетіп, неге қайттыңыз дедім. Сөйтсем, сол кісі заманда 3-4 қария қарт ойнап отыр екен жолын бойында. Солардың жанына келген кезде алынар, қайда барасың дегенде, мешітке баратырмын деп айтуға ұялдым, дейді. Алынар күлуі мүмкін, дейді, не бір күнә жасап қойдың ба, деп. Сол ұялғанымнан мешітке келмей отырып қалдым қастарына, дейді. Мен айттым, аға, дұрыс емес, олар сізден ұялу керек. Сіз мешітке баратқаныңызды көрген кезде, ана қариялар тығылу керек. Ана мешітке баратыр, ей, мына қарт ойнап отырғанымыз ұят болар, ең болмаса көзіне түспейік. Сіз бұдан кейін бұлай істемеңіз дедім. Сіз кеудеңізді басыңызды көтеріп өтіңіз. Мешітке баратқаныңызға мақтанып өтіңіз. Құдай сіздің жүрегіңізге иман салды. Олар ұялатындай болсын, сізден дәріс алсын. Мынау айтқаның дұрыс болды, мен қанаттандырдың, айналайын деп. Сәкен бауырым, енді мынау бәріміз де ауылда өстік. Сіз де ауылда өстіңіз. Ауылдың топырағына шомылып өстік деуге болады енді. Сол ауылда кейін бүкіл өміріңізде із қалдырған қандай да бір оқиға есіңізде ме? Бала күнінен бе? Бала күніңізден. Енді өміріме із қалып естен қалмайтындай, ол енді менің анамның марқұм болғаны кез есімнен кетпейді. Мен кішкентай күнде қайтыс болды. Содан кейін атамның баласы болып өстім дедім, сол атамның қайтыс болған кезін, сол хабарды естіген кезде сол бір күйзелістерім есімнен кетпейді. Анамызды қолдан шығарып салдық, тіл көзден қайтыс болды. Көз алдымызды қоштасып жатып, аяғының ұшынан бастап мұздағаннан тілінен жан шыққанша, бойдан жан шыққанша қоштасып жатып кетті. Мен болмай жатыр, кетіп баратырмын, болмай жатыр, қайтейін деп. Одан кейін мектепте мақтаға апаратын бізді бала күнімізде. Жетісай жақта мақта теріп жүргенбіз 7-ші класымда. Сонда мақтадан оралғаннан кейін үйге келсем, кешкі шайымызды іштік бәріміз отбасымен отырып. Содан кейін үлкен ағам, Сәкен, далаға шықпай тұрайықшы деп сөйтті. Ештеңе сезген жоқпын, далаға шыққаным сол еді. Шарбаққа қарай кіргеннен кейін қалматам қайтыс болды. Өте қатты қиналып кеттім, жан күйзеліске түстім де, жер бетінде жалғыз өзім қалғандай күй кештім. Басқа пенде жоқ. Жер бетінде бір өзім қалғандай, анам қайтыс болғанда бұл жайды сезінбеп едім. Атамды жақсы көргендігім болса керек. Атам қайтыс болды деген кезде жер бетінде жалғыз өзім қалғандай күй кештім. Осыны ұмыта алмаймын. Бала күннен қалған осы әсер. Енді мынау Алла нәсіп еткен тәуелсіздік еліміздің алдынан бір үлкен бір мүмкіндіктердің көкжиегін ашты. Қазір енді әлемдік қауымдастықтың белсенді мүшесіміз, асыл дінімізбен қауыштық. Осы тәуелсіздік сіздің өзіңізге, сіздің ортаңызға қандай өзгерістер алып келді? Аллаға мың қайтара шүкір дейміз. Бұл енді біз кейде тәуелсіздік деп құрғақ сөйлей саламыз да, қазір мақтаныш дегенде рух кетіп баратыр бізде. Бір мақтану, осы айту, тәуелсізбіз деп айтудың өзіне қазір сиіріп баратырмыз. Ал негізінде түпке келген кезде бұл біздің сан ғасырлық бабаларымыздың арманы, бұл дұғасы. Ол бізге жайдан жай берілген жоқ. Кімнің қоластында жүріп, қандай қорлық көрмедік. Тілімізден айырылып қозалдадық, дінімізден айырылып қозалдадық, бодандықта жүрдік. Ал егемендік деген бұл ең үлкен байлық қазақ үшін, егер білетін болса, әр қазақ бұның санасына құйып алу керек. Бұдан үлкен байлық жоқ біз үшін. Бұдан үлкен берекет жоқ. Осы егемендігіміз 5 уақыт намазда біз тілеп отырамыз. Қияметке дейін жалғассыншы ия Алла деп. Сол айтпақшы, бұл бізге не берді деген кезде өзіңіз айтқандай, әуелі біз Алланы таныдық. Дін келді емін еркін. Жасырынып оқымайтын болды. Медресе, мешіттер толды жерімізге, Аллаға мың қайтара шүкір. Ал отанға не берді деген кезде, бізде бізге нұрекеңдей басшы берді. Қазір біз күлді әлемге ақыл айтатын жағдайға жеттік. Егемендіктің арқасында НАТО-ның төріне шығып, нұрекең қазақ тілінде баяндама жасады. Қай қазақ жасап еді оны? Үлкен армандар. Ал енді біз күлді әлемге қазір осы егемендіктің арқасында күлді әлемге біз қалай өмір сүру керек екен? Адамның қасиеттері қандай болу керек?
бейбіт өмірдің не екенін, адамды қалай сыйлау керек, адамның құндылықтарын біз күллі әлемге паш етіп отырмыз. Осы егемендіктің арқасында. Ядроны жаптық. Елбасының бір айтқан сөзі бар. Мен елімді, жерімді ядродан тазарттым деді. Кімнің елінде ядролық қару бар, оның ядролық қаруы басқа елдегі бар елге ғана қаратылып қойылады деді. Бір-біріне қарама-қарсы қояды, ол сақтану түрде. Ал менің елім, жерім бұдан ада деді. Мен осы егемендіктің бізге берген байлығы. Бізде қазір мақтанатын, Аллаға шүкір, тіліміз оралды. Дәстүріміз болса да. Қазақ қазір өзінің жерінде еркін жүр. Елімізге, жерімізге еге болдық. Ал енді балаларымызды қазір тәрбиелеп атырмыз. Енді осы тәуелсіздігіміздің баянды болуына өзіңіз қандай үлес қосып жүрсіз? Менің үлесім сол болу керек. Біз әр қайсымыздың қолымыздан келетін үлес бар. Ол жалпы мемлекеттің байлығы бұл адам. Ең үлкен байлық адам болып есептеледі. Сол адам байлығын біздегі солардың әр қайсымыз өзіміздің бала шағамызға, немеремізге, ана жүрегіне иманның дәнін егетін болсақ, көркем мінезді қып тәрбиелейтін болсақ, үлкенді сыйлап, бізге құрмет жасатын қып тәрбиелейтін болсақ, білімді қып тәрбиелейтін болсақ, ең үлкен қосқан үлесіміз біз әр қайсымыздың осы болады. Пайғамбарымыздың айтқан саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Адам дейді, баласына ең үлкен қалдыратын мирасы не? Ол көркем тәлім тәрбие деді. Ол дүние емес, коттедж емес, машина емес, атақ та емес. Сол айтпақшы, мен өзімнің қызымды, кішкентай 7 жасар қызымды тәрбиелеп жатырмын Аллаға шүкір. Мен осы қызым дүниеге келердің алдында маған 40 жасында Аллах тағала жүрегіме иман берді. Мен сол барша харамнан құтылдым 40 жасында. Содан кейін бетім бері қарап, Алланы танып намазға келдім. Сонда мен Алладан дұға етіп тілейтінім, «Я Аллахым, ендігі келген ұрпағым менің ұстаған ұстағанымды, темек шеккенімді көрмесінші. Көзін ашқанда мен сәждеде жатайыншы» деп тілегем. Сол дұғам қабыл болды. Осы 7 жасар қызым 8 жылдай болды, 9 жылдай намаздамын. Басқа нәрсе көрген жоқ. Біз ылғи отырып алып балашаға ақыл айтамыз. Мен ылғи айтамын, тіліңді шаршатпа. Баланың құлағын да шаршатпа. Тәрбиелегің келе ме, өзің бірінші тұра бол. Өзіңнен баста тәрбиені. Ақыл айту жеңіл, оны орындау қиын. Ол өз істемейтін нәрсені ақыл айтады. Жоқ, сен өзің бірінші тұра бол. Баланда баланың бойына не көргің келеді? Соны өз бойыңа бірінші сіңір, бала соны өзіне сорып алады. Яғни енді отанымыздың дамуына қосатын үлесімізді өзіміздің отымыздың басында бастауымыздан бастауымыз керек, жүзді жүргізуіміз керек дейсіз ғой. Міндетті, міндетті. Яғни ол енді біз бір мансаптың бір дізгінін ұстамасақ та, бір жаңағыды бір неде жұмсақ ненің жаңағы әрбір қазақтың, әрбір қазақстандықтың егемендігіміздің баянды болуына қосатын үлесі үлкен дейсіз ғой енді. Өте. Бәріміздің қолымыздан келеді ол. Бәрекелі. Енді мынау адам баласының енді басқа жаратылыстардан артықшылығы оның енді оған Алланың берген ақылында ғой енді. Алайда енді бір кемшіліксіз пенде жоқ. Абай айтпақшы, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ демекші, осындай тол жатқан кемшіліктер бар бойымызда. Сіз енді осындай пендешіліктермен қалай күресіп жүрсіз? Біз өзімізге 3 сұрақ қоюымыз керек. Егер сол сұраққа дұрыс жауап бере алатын болсақ, біз онда тура жолдамыз. Әуелгі сұрақ, кім жаратты? Екінші сұрақ, не үшін жаратты? Үшінші сұрақ, қайда барасың? Ертең қайда барамыз? Алла жаратты. Не үшін? Өзіне құл болу үшін. Кейін қайда барамыз? Қайтып шыққан келген жерімізге қайтамыз. Пендешілікпен күресу, ол нәпсімен күресу. Пайғамбарымыз бір соғыстан келе жатып, демалып отырған кезде сахабаларына айтты, дейді Аллаһ әсәлем, алдымызда бұдан да үлкен соғыс күтіп тұр. Бұдан үлкен қандай соғыс болуы мүмкін? Талай адамнан айырылдық, бас жарылып, аяқ қол сынып келе жатыр. Өлермен боп. Жоқ, бұдан да үлкен соғыс бар деді. Ол қандай дегенде? Нәпсіңмен соғыс деді. Бұл соғыс бітеді. Бір ай соғысармыз, бір жыл болар. Бірақ нәпсіңмен көрге кіргенше соғысасың. Сол нәпсімен күресеміз. Ал нәпсімен күресу дегеннің ең үлкен амалы не? Ол әрине Алланы тану, Алланы сүю жаратқан иені. Құранды түсіну. Онда Алла не бұйырды, неден тыйды. Осыны оқып түсінетін болсақ өмір сүру жеңіл.
нәпсіңізді де жеңе аласыз. Нәпсіні жеңу үшін әуелі Құдайдан қорқу керек. Ертеңгі есеп күннен қорқу керек. Аллаға шүкір. Ол нәпсіні тиятын бірден бір ол намаз, бес уақыт сіздің намазыңыз. Содан кейін нәжі болса оразаңыз. Алланы жиі еске алып зікір ету, Құдайдан қорқу, ақырет күнінен қорқу. Бір кісі айтқан екен, өлмей тұрып өзіңнен өзің отчет ал. Есеп ал деп. Сөйтпеш, егер өзіңіз есеп алатын болсаңыз, әр күніңізге, әр аптаңызға болмағанда болмаса, айына, жылына. Сіз өзіңіз өзіңіз ерікше түзету үшін әрине сұрақ қойсаңыз, түзелесіз. Нәпсінің етегінде кетуге болмайды. Ол жеңетін нәрсе. Нәпсі жеңілмейтін нәрсе емес. Нәпсіні жеңуге болады. Бұл намаздағы адам, яғни намазға келген адам, ораза ұстаған адам, бұл нәпсіні жеңген адам. Сөйтпекші, енді пендешілікпен талай қарагөз бауырларымыз жеңілмей жүр, келелмей жүр. Бірақ біз дұғадамыз. Иншалла, біз Алланың таңдауы құлы болып, бес уақыт намазға келдік. Оларға да келсін деп тілейміз, дұғадамыз иншалла. Яғни енді мынау ұлы жаратушымыздың бізге міндеттеген бес парызы адам баласының өзін өзі тәрбиелеуінің бірден бір құралы осы дейсіз ғой. Қариясы бар үй қазыналы үй дейміз ғой енді. Үлкенге құрмет, жастарға дұрыс тәрбие берудің ең бір оңтайлы жолы деген оймен келісесіз бе? Қарты бар үйдің қазынасы бар дегенге толық келсем. Бағана ауылды мен айтып кеттім ғой, сол кезде айтып кеттім. Егер ол үйдің қарты қазыналы болса, айтар ойы болса, өмірден түйгені болса, Алланы таныған болса, хақты таныған болса, ақырет күніне сенетін болса, оның берері бар. А егер басқа жақтан тәрбиелейтін болса, оның пайдасы жоқ. Әрине біздің ол қанымыздағы бар дүние, біз ылғи да бала шағамызды тәрбиелеген кезде алдымыздағы үлкен кісілерді мақтап отырып айтамыз. Мен мысалы үшін менің қызым, менің анамды, әкемді көрген жоқ. Ол кісілердің ата-анасын көрген жоқ, бірақ мен мақтап отырамын, осындай кісілер болған деп. Бұл не үшін? Соған еліктесін. Сондай кісілердей болып өссін деген сияқты. Айналып келіп енді бұл тағы да сол иманға келіп тіреледі. Айналып келіп. Яғни жаңағы Абай, хакім Абай айтпақшы, жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі іштегі кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі деген емес пе енді? Осы кірді қашыру үшін, ішімізде кірді қашыру үшін айналып келген кезде бұл біздің асыл дініміз тұр мына жерде. Мына жерде ұлтымыздың салт-дәстүрі тұр кәдімгі. Бағзы заманнан келе жатқан кәдімгі тұр. Біздің яғни біз баламызды тәрбиелесек, бізге кәдімгі дайын құралдар бізге жеткілікті дейсіз ғой. Мен айтып отырмын, біз қазақы тәрбиемен күллі әлемді баурап алуға болады. Қазақылық тәрбиемен. Міне Димаш бізге соны дәлелдеп берді Димаш. Халқымызда мынандай бір сөз бар, әдемі сөз бар. Жайылымы болмаса мал азаты, қайырымы болмаса жан азаты деген еді. Сіз өзіңіз мынау жоқ жітікке, бір мұқтаж жандарға қол ұшын созған кезіңіз болды ма? Әрине. Намазға келгеннен кейін ақырет күніне Аллаға сенетін адам оны еріксіз жасайды. Еріксіз емесе, оны сіз қуана жасайсыз. Іздеп тұрып жасайсыз. Сол айтпақшы ол, мен балам айтып отырам, садақаны әдет қып алып бауырым. Садақа бәле жаладан қайтарады, қиындықтан құтқарады. Баған айттым ғой, тәрбиенің бәрі отбасынан деп. Ал енді жүрген жерімізде біз өнер адамы әнші болғаннан кейін, ел танитын болғаннан кейін бізге көпшілік бізге ұсыныс жасап шығады. Сізді таниды ғой, осындай істесек деп едік. Қайырымдылық концерттері болып жатады. Кейбіреулер мүгедектер бар, соларға көмектесу үшін қайырымдылық концерттері болып жатады. Оған барамыз. Қуана барам мен. Себебі бәріміз сауапқа зәруміз. Біз бәріміз бұл өмірде қонақпыз. Ештеңе арқылып кетпейміз. Ертең ақырет күнінде Аллаһ тағала шаң тозаңындай салмағын болса да, жамандығыңды да, жақсылығыңды да алдыңа келтіремін деді, иә. Садақаны беруге мұқтаж жандардан гөрі біздің өзіміз зәруміз. Біз мұқтажбыз. Біз іздеп жүріп беруіміз керек. Мен бала шағама солай айтамын қызыма. Сол айтпақшы, жаңағыдай кештерден қалмаймын мен. Егер қайырымдылық деген сөз естісе, мен алып ұшып тұрамын. Одан кейін сөзіме бір дәлел ретінде болар мүмкін. Осыдан бір-екі жыл бұрын қайырымдылық қор аштым. Алтын көпір деп. Оның бәрі туындаған осы мешітке барып қалғанымда, концерттерде осы көп кісілер мүгедектер келіп атады, аға деп қол ұшын берсеңіз деп. Ал енді қазіргі Аллаға шүкір, біздің халықтың өзі беті бері қарағалы бері зекет беретін де, қайырымдылық бергісі келіп жүргендер де көп, бірақ оның жолын таппайды. Тілін білмейді. Мен осы
қайырымдылық жасаушылармен, зекет берушілермен, жасасам деушілермен, соған мұқтаждардың екі ортасында алтын көпір болсам деген ниетпен алтын көпір деп қайырымдылық қоры ашқан. Соның жұмысын жүргізіп иншалла. Бақыттың кілті де осында дейсіз ғой. Яғни адам баласы өзінің алған көмегімен емес, біреуден, біреуге берген көмегімен бақытты дейсіз ғой. Ләззат аласыз. Ләззат аласыз. Біреуге сіз жақсылық сыйлаңызшы. Біреуге бірдеңе беріңізші. Анау саған іштеңе деп алғыс айтпай қойсын. Жүрегің лүпілдеп қуанып тұрады. Өзің қуанып тұрасың. Бақытты сезінесіз. Бақыт деген сол. Біреуді қуанту. Жылағанды жұбату. Қиналғанға қол ұшын беру. Шірену емес. Тәкаппар адам жақсылыққа бармайды. Адам неғұрлым кішіпейіл болған жақсы. Бағана өзіңіз айтып кеттіңіз. Алатын адам мұқтаж емес. Сіз мұқтажсыз соны беруге. Біз бұл өмірде қонақпыз. Азығымыз сол, біздің садақамыз, зекетіміз, жасаған қайырлы амал істеріміз, намазымыз, оразамыз. Мен алғы Алладан дұға тілеймін, е Алла, иманымды әлсіретер, пейілімді тарылтар, өзіңе деген құлшылығыма кедергі болар, дүниеден мені сақташ деп тілеймін. Дүниенің құлы болмайық, мына жүрек жұдырықтай ғана жүрек бар да, бұл махаббаттың тұрағы. Егер ол жерде Аллаға деген махаббат болса, дүниеге орын қалмайды. Егер дүниені кіргізіп жіберсеңіз Алладан бұрын, Аллаға орын қалмайды. Дана Абай өзінің 18-ші қара сөзінде былай деген екен. Тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрселермен оздым ғой демектің бәрі ақымақтық дейді. Сіз толық қосылам. Адамнан адам артық кем емес. Біздің биіктігіміз иманымызда, көркем мінезімізде, жасаған жаңа садақанымызда, хайыр амал істерімізде. Мен ылғида айтам, ешкімнен ешкім кем, ешкімнен ешкім артық емес. Алланың алдында бәріміз теңбіз. Биіктігіміз парасатымызда. Жаңа баған алдында оған үш сұраққа жауап беруімізде кім жасады, кім жаратты? Не үшін жаратты, қайда барасың? Міне сол Аллаға шүкір, біз соны түсіндік, сол сұраққа жауап табалдық. Мың қайтара шүкір. Енді армансыз адам әрине қанатсыз құспен тең. Қандай арманыңыз бар? Ең үлкен арманым әрине ол мешіт салу. Мен ойлаймын, әрбір мұсылманның арманы шығар. Менің де арманым. Бір Аллах тағала айтады екен, мен шын ниетіңмен мешіт салсаң, мен саған жұмақтан сарай салам деп. Ол бір арманым. Осы халықтың батасына бөлену. Мен анау осыдан 25 жыл бұрын сахна ашқанда айтқан едім. Негізгі арманыңыз не дегенде мен айттым, атақ даңқ емес арманым. Қазақ деген халықтың батасын арқалап өтсем. Ең үлкен арманым сол. Алла міндеттеген, Алла парыз еткен бізге 5 парыз бар ғой. Соның енді 5-ші парыз бар. Мен соған келе жатырмын. Мен соған келе жатырмын. Бұл әрбір мұсылманның жаңағы сол 5 уақыт намазында қаза қылмау, жұма намаздан қалмау, 30 күн оразаңызды ұстау, әр жылда Алла нәсіп қылсын, денсаулық берсе. Ал енді әрбір мұсылманның табаны тисе де бармындайтын. Алланың сүйген, өзінің аялаған, әпелеп періштемен қоршап қойған жері бар. Сол жерге табанымыз тиіп, 5-ші парыз мұсылман қажылыққа барса иншалла. Ол енді үлкен арманның ең үлкені. Ол 5 уақыт намазымызда ол дұғада жатқан дүние. Ол жүрегіміздің төрінде лүпілінде алғай. Ол әрдайым сол дұғадамыз. Алла соны нәсіп етсін. Біреу барып келдің деп алса, барып атса қуанамыз. Барып атса бізге жүрегі дұға қылыңызшы деп жалынамыз. Дұға қайтпайтын жер. Сол айтпақшы, Алла нәсіп қылсын. Алла нәсіп қылсын. Алла баршамызға нәсіп етсін. Бар қазаққа нәсіп қылсын. Бар қазаққа нәсіп етсін. Бірекелді енді мынау сәке бізге берілген уақыт енді өзінің мәресіне жетіп қалыпты. Студиямызға келіп, өзіңіздің мағыналы, салихалы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Ұжымымыздың атынан Алла разы болсын. Алла деніңізге саулық берсін, қызметіңізге абырой берсін. Әмин. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін студиямыздың қадірменді қонағы болған Қазақстан Республикасының өнер қайраткері Сәкен Жақсылығұлы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.